Испанияның Аграмон қаласында тасқыннан 4 адам қаза тапты, тағы 5-еу жарақат алған. Олардың барлығы жерлікті қарттар үйінде тұратын қариялар. Бұл туралы полиция өкілдері хабарлады. Тәртіп сақшыларының мәліметі бойынша толассыз жауған нөсер соңы ірі тасқынға ұласып, ғимараттың жертөлесін алып кеткен. Бұдан басқа осы өңірдегі өзенде арнасынан тасыды. Ел үкіметінің басшысы Мариано Рахой марқұмдардың туған туыстарына қайғырып көңіл айтты.